ең басты мәселе дәл қазір араларыңда вахтершін табу керек. Кім вахтердің рөлін ойнайды? Ғабит. Ролан болсын да. Негізі Ролан общагада көп тұрған. Аха. Ролан он. Вахтер жабайды көп араласқан. Жақсы білетін сияқты. Общагада көп тұрған студент ретінде ме, әлде вахтерші ретінде ме? Жоқ, студент ретінде әрине. Студент болсын. Біз енді келіп кетіп жүрдік Роланға. Біз студенттің рөлін қатырамыз енді. Бізде енді кішкене қалтамыз ақша болды да, біз квартирада тұрдық. Аха. Ролан общагада тұрды. Сендер общагаға оған барып тамақ апарып тұрдыңдар ма? Қалай просто немен шыққандарым көрсетейін деп тұрсыңдар ма? Ролан апай. Ролан ағай бола берсін. Жо, жо, вахтерші бізде. Раушан апай болсын. Раушан апай. Раушан апай. Иә. Яғни бүгінгі біздің қойылымда апай болу керек. Раушан апай әдемі. Апайдың рөлін ойнау. Кімді көрдің? Ролан ағай отырған. Ағайлар тек охрана. Басты айта кететін бұл ойынның бір ерекшелігі. Вахтерші апай құлағында наушникпен әуен тыңдап жігіттердің не айтып тұрғанын естімейді. Естігісі де келмейді. Есіңде ғой, әдетте вахтер апайлар сондай тұғын. Өзінікін тыға береді, не айтып тұрсын тыңдамайды. Солай ғой, иә? Иә. Дәл қазір сол образға кіру ену үшін құлағыңызға құлақшын, яғни наушник береміз. Құлағыңызды жақсылап тұрып, музыка шырқалып тұрады. Жігіттер не айтып тұрғанын түсінбейсің. Ең бастысы 11-ден кейін келіп тұрған жігіттерді сен кіргізбеуің керек. Не болса да. Келістік, көрейік. Ал сіздердің мақсаттарыңыз қалай болса да кіру. Келістік, көрейік. Раушан апай. Әуен қосылады. Қосылды ма? Естіп тұрсыз ба бізді? Бізді естіп тұрсыз ба? Ролан бір жақ шері. Бізді естіп тұрсыз ба? Естіп тұрған жоқым. Естіп тұрсың ба? Естіп тұрсың ба дейді? Ешкім ештен естілмейді. Керемет. Бәрекелді. Мінекей, Ролан, мына жаққа тұрсаңыз болады. Мінекей, мына жерге тұра беріңіз. Жігіттер, берірек тұрыңдар. Дәл қазір жігіттер мына оқиғаның, яғни ойынның шарттарын кішкене ғана өзгертіп жібереміз. Рөлдерді өзгертіп жібереміз. Негізінде Ролан вахтерші емес, қазақтың батыры. 18-ші ғасыр, мінекей, жоңғарлар мен қазақтардың шекарасы. Ролан қазақтың батыры, ал сендер жоңғарсыңдар. Яғни сендердің мақсаттарың? Қазақ жеріне басып кіру. Қазақ батырынан рұқсат сұрамасыңдар. Крик деп. Өтіп кету керексіңдер. Қазақ батыры өткізбейді. Келістік қой. Бір-бірлеп келіп өздерің әңгімелеріңді айтасыңдар. Бірақ бір-бірлеп аталау болып кетпесін. Ендіше қошеметтерімізбен бастаймыз. Кеттік. Бірінші. Кеттік. Біз енді жеңіліп қалдық қой сендердің, ары қарай өтіп кетейікші енді. Қайдан келдің сонда кет! Келесі, келесі! Келесі, келесі! Бауырым, біз соғысқанбыз, біз жеңіліп қалдық, бірақ ары қарай өтіп кетейін, е? 100 грамм! Кім, олам дейін соғыма сен? Бастауырты өтіп кетейік ары қарай сен, не айтып тұрсын, е? Кайф тұғыртпа, кайф тұғыртпа, кайф тұғыртпа. Кайф тұғыртпа, келесі, келесі! Келесі. Братан, братан, өтіп көдейік шығар қарай, өтіп, затым қалып қойып, қайтып алып шығып, қайтып кетем да мен. Жаңағы екеуінің артынан қайтарып жіберейін да, болмаса старшақтарыңды ойлайын, апшаға да. Өтіп кетесің, өтіп кетесің. Жоқ, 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 жоқ. Найзамды алайш. Бүгіндікке кешке асты ішпеген бір әдемілеп дастархан жайыңдар. Осы жерде бәріміз тойлайық, керемет музыканың астында кейін көре жатармыз. Келесі. Келесі. Өтіп кетейік та. Бөлмедегі жатқан достарыңа простыня тастап, таста деп, солмен шығып кірсең болады. Есіктен жол жоқ. Сен түсінбей тұрсың сен, мен түсінбей тұрсың. Есіктен кіру жоқ. Келесі, келесі. Орысша айтқанда только через мой труп. Құрыш өтіп кетейін деймін. Артқа қадам жерейін ба, не істейін? Өтім. Жоқ. Дәрет, қадамыға қойын. Ауыр екен. Өтіп көтесің айш, ары өтіп қайтып келем мен бір нәрсемді аламын да.
Таңертең сағат 8-де осы жерде күтем. Бағана соғысқан кезде біз затым қалып қапты меніңші. 11-ден ары қарай кіруге рұқсат жоқ. Бағана соғыс жатқанда айфон түсіп қапты, айфон. Қалай? Бұл ма? 4 аджимания, 2 шпагат. Мен өтем, а? Содан кейін кіресің. 4 аджимания, 2 шпагат, содан кейін рұқсат. Эй! Шпагат. Бір. Екі, үш, төр. Шпагат, шпагат. Шпагат деген талап өте қиын. Екі жылдан кейін бірақ кіретін шығарсың. Россияш жасап түскені. Жол жоқ. Жалпы қазақтың қамалы мықты екен негіз. Өткідейші. Не болды саған? Жіберші. Жоқ, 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 жоқ. Найзам қалып кетті, кеп алып кетем. Кеттім. Жоқ, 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 жоқ. Неге? Найзам қалып тұрсың ба? Найзам қалып кетті, алып кетем, қылышым бар сұлдырды алып кетем. Соны айтып тұрсың ба? Бастик, бастик. Әдемілеп бір шәйімен, тәйімен одан кейін көре жатармыз. Жарайды, Брайан алып келгенше, жігіттер. Ей! Қазақтың батыры. Қазақтың батыры. Тұр бұлай жолдан! Ей, қазақ! Мұнай, есіңдер ұл! Құсыңды бізді? Әу, маймылдар! Баста ұртпай, құрыңдар таң атқанша! Ей, көрттірсің бұл бізді? Әр жақта зат қалып кетті! Бұдан бұлай сағат кешкі 11-ден кейін көрмейтін болайын! Ей, біз батырмыз! Сен де батырсың! Кайфты құртпаңдар, кайфты! Әдемі музыка болып жатыр, әдемі музыка! Ендеше осындай әдемі музыкамен тоқтатайық. Сас қойдың қазақ екен. Қошеметтеріңіз, Ролан. Браво! Керемет өзінің рөлін сомдап шықты. Құлағындағын шешуге болады. Ортаға тұра ғой. Жақсы ойнадың, Ролан. Негізі, Ролан, бағанадан бері сен вахтер апайдың рөлін ойнап жатырмын деп ойладың. Бірақ негізінде мына жерде басқа қойылым болды. Жігіттер Жоңғардың батыры болды, сен Қазақтың батырының рөлін ойнадың. Ух, ана. Жалпы Қазақ жеріне жоңғарларды кіргізбедің. Ең басты кіргізбедік қо? Кіргізбедің.